Ертеңгі күні не болатынын білмейміз, бірақ бүгін бақытты өмір сүруіміз керек. Негізі ең мықты адамдар, олар сабырлы және тыныш адамдар. Сіз өзіңіздің қабілеттеріңізге сенімді болуыңыз керек. Содан кейін істі аяқтауға жеткілікті төзімді болуыңыз керек. Адам мойымайынша, ол өз тағдырынан мықты. Біздің күмәніміз, егер бізде қорқыныш болмаса, біз таба алатын нәрсені жоғалтуға мәжбүрлейді. Шынайы болыңыз, басқа рөлдер қазірдің өзінде бос емес. Тәкаппарлардан ештеңе күтпеңіз. Үнсіздік көптеген қиыншылықтардың қалқаны, ал дұрыс сөйлемеу әрқашан зиян келтіреді. Адамның тілі кішкентай, бірақ ол қаншама адамның өмірін бұзды. Біз кейде кедей болу аштық, киімсіз және үйсіз қалу деп ойлаймыз. Ал шындығында нағыз кедей, ол ешкім жақсы көрмейтін, ешкімге керек емес боп қараусыз қалуы. Өмір бұл кішігірім қадамдар тізбегі. Қатенің бағасы әрекетсіздіктің бағасынан да төмен. Егер сіз адамды сол қалпында жақсы көрсеңіз, онда шынымен жақсы көресіз. Ал егер сіз оны түбегейлі өзгертуге тырыссаңыз, онда сіз өзіңізді ғана жақсы көресіз.